Құрметті көрермен, бүгінгі қонағымыз Атырау облысы мамандандырылған күзет қызметі басқармасы кадр саясаты бөлімшесінің бастығы полиция подполковнигі Гаухар Нұрланқызы студия төрімізде. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Ең алдымен мереке құтты болсын. Сүйінші наурыз. Жалпы Гаухар, ең алдымен сұрағымызға тоқталайық. Бұл мамандыққа негізі таңдауыңыз қалай түсті? Сол жөнінде тоқталайықшы. Жалпы ішкі істер органдарына қызығушылық маған бала кезімнен жалпы мына нысанды киім деп айтады ғой форма соған қызығатын едім өсе келе мен өзімнің атам заңгер адвокат болып қызмет атқарған көп жыл сол кісінің тәлім тәрбиесін көріп соған қызығып заңгерлік оқуды таңдадым алғаш Атырау қаласындағы инженерлік гуманитарлық институттың колледжіне түстім орта оқуға содан кейін арман қуып Алматы қаласына кеттім академияға сол оқуды аяқтап ішкі істер органдарына 2008 жылы алғаш қабылдандым. Керемет. Ал енді жалпы енді мамандықты білеміз е? Бұл маманды қызығы мен қиыны қатар жүреді. Мамандықты оқу қиын болды ма? Әскери оқу мамандығы. Жалпы енді басында азаматтық оқудан бастадым ғой мен. Ол жерде ондай қиын болған жоқ, бірақ ішкі істер органдарына қабылданатын кезде алғашқы даярлық курстары болады. Шай көлемінде осы Атырау қаласында ішкі істер министрлігінің училищесі болды ол кезде 2008 жылы. Сол кезде бастап оқыдық, шай, казарменный положение деп айтады. Енді басында мысалға кішкентай колледж бітіріп келген 18 жастағы қызға ол әрине кішкене қиындау, бірақ қиыны мен қызығы қатар жүреді. Жігіттер көп басым бөлігі мысалға 6-7 взводта, әр взводта 20-25-тен ер адам болады, әр взводта әрекетте 3-4-тен қыз болады. Ол кезде жаңадан ішкі істер органдарына қыздарды енді-енді қабылдап жатқан. Бұрын ол кезде қыздар көп болған жоқ. Именно мына мен жасап жатқан басқармада біз 3 қыз болып тек 2008 жылы бірінші рет қабылданған болатынбыз. Вот сол кезде кішкене қиындау болды. Бірақ енді біз жаспыз ғой, жас кезде ол көп білінбейді. Бәрі оңай қабылдап алды ғой. Бәрі оңай қабылданады. Солай жастықтың желімен, буымен кіріп кеттік. Себебі өзіңіздің де жаңа айтқандай қызығушылығыңызбен келіп. Бағанағы қызығы балалық арманның жетегінде. Солай ішкі істер органдарына алғаш қабылданды. Сосын жаңа бір сөзіңіз айта кеткен едіңіз, ер адамдар көп болды дедіңіз, иә? Осы тұрғыда сұрағым бар, жалпы әскери сала тек ер адамдарға ғана арналған деп айтып жатады. Осы ұғымды біздің қоғамда жалпы қалай бұзуға болады? Иә, көп жерде солай айтылады, бірақ біздерде оны сыртқы солай қоғам солай қабылдағанмен, бізде іште біз ешқашан ер адам, әйел адам деп бөлінбейміз. Біздер жұмыста мысалға ер адамдармен қатар, қандай жағдай болса, қолымызға қару бірге алып, төтенше жағдай болса, таң демейміз, күн демейміз, бірге келеміз, бірге қызмет атқарамыз. Біздерде ана айтады ғой, басында қабылдаған бастығымыз, бізде қыз жігіт деген жоқ. Бізде бәрі қызметкер, бізде бәрі офицер, бізде бәрі полицей. Сондықтан түн болсын, күн болсын, біз қызметімізге әрқашан дайынбыз. Әйел адам негізі панаға айтады ғой, бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеткен деп. Сондықтан әйел адам ол күшті. Ол барлығына адам, әйел адам өзіне банағы сенімді беріп болса қайғай қызметті де алып жүре алады. Керемет. Осы тұрғыда енді жаңа өзіңіз айттыңыз, сонда әйел адам ер адам деп бөлмейді, ер адам жұмысында сіздер жасай бересіздер. Енді осы тұрғыда қойғым келіп тұр, жалпы бір күндік графигіңізге тоқталайықшы, қандай ол? Себебі кейде айтып жатады, мұндай жұмыс жасайтын жандардың графигі өте бір толық болмайды, яғни бос уақыттар болады дегендей. Сол сөздерге жалпы қазір мына қоғам сондайға келе жатыр ғой негізі ішкі істер органдарының қызметкерлеріне қарапайым халықтың көзқарасы қазіргі таңда кішкене төмендеу мысалға олар ойлайды бұларда жұмыс жоқ я болмаса бұлар басқаша не деген сияқты бірақ та енді әркім оның өзінің ішіне кіргенде ғана білет сосын ел басына күн туғанда ең алдымен алғашқы шепте тұратын осы полиция қызметкерлері әрине мысалғы біздің ең алдымен таңертең қызметіміз таңертеңгі жасаққа түсуден басталады мен мысалға өзім кадр басшысы болып сразу келген жоқпын ғой мен де полицей сияқты бастадым ең алдымен таңертеңгі біздің полицейдің таңы ең алдымен келгенде ішке кезекші бөлімнен қару алудан басталады қару аламыз одан кейін таңертеңгі жасақ деген болады наряд сол жерден осы тұрғыда бір тоқтала кетейік жұмыс уақытыңыз сонда сағат нешеде басталады сағат 8-де басталады 8-де басталады 8-де біз уже разотта тұру керекпіз нарядта ал сағат уже сағат 8:15 қалғанда қаруланып болады барлық жеке құрам яғни біз уже үйімізден сағат 7-де шығамыз ғой былай айтқанда жаңа пробкамен немен 7:30 7:40-та уже
Дайын тұру керек, күште тұру керек. Қаруымызды аламыз, содан кейін уже сағат 8-де таңертеңгі нұсқаулық басталып кетеді. Сағат 8-ден бір 15-20 кеткенде нұсқаулық бітеді, 8 жарында барлық полицейлер бекеттер бойынша өз қызметтеріне аттанады. Біз мына мемлекеттік стратегиялық аса маңызды бекеттерді күзетеміз. Осы тұрғанда енді өзіңізде айта кеттіңіз, иә? Негізі сол жаңа шұл шақырту жиналыстар негізі түн ішінде де бола береді екен. Бір естуімше, сол жағы енді мысалы сонда сіздер демалмастан жұмыс жасай бересіздер, иә? Ол жағына арнайы график ондай орнатылмаған. График орнатылмаған. Бізде мысалға айтады, біреу сағат 9-дан 12-ге дейін, 2-ден 6-ға дейін ондай бізде график жоқ. Бірақ әргім өзінің жұмыс деңгейіне байланысты, жұмысымыз болғанда жасаймыз, демалыс, тыныш уақыттарымызда болады, біз үнемі бетіп постоянно жүрмейтін емес. Иә. Сосын бізде банаға айтып отқандай полицейлер олар немен жасайды? Тәуліктік қызметпен. Мысалы, бір күн күндіз жасайды, бір күн түн жасайды, сосын екі күн демалыстары бар. Ал мына басқарма аппаратында бар, олар күндіз жасаймыз. Әрине енді банадай төтенше жағдайлар болған кезде, сондай кезде бізде банаға шақыртулар болады түнде, таңда. Сосын кейде кезекшілікке түсеміз, мысалы, тәуліктік. Барлығы енді сол өзі реттеген. Иә, енді әйел адамның шыны керек мұндай жұмысты жасау, қазір енді сіз тек қана айтып жатсыз, оны ас үйін көріп, сіздер кәдімгі жұмыс жасап жатқан жерді көрсек, енді шыны керек бір күндік күніңізге өте бір шыдам керек шығар бұл жерге, иә? Себебі енді ер адамда ер мінезі бір өзіндік салмақ болады ғой. Ал әйел адамдар бізде нәзік болып келеді. Осы тұрғыда енді өзіңіз секілді нәзік жанды жолдастарыңыз көп пе? Бізде жалпы қызметте бар қыздар. Жаңа айтып отырмын ғой, осыдан 15 жыл бұрын мен алғаш ішкі істер органдарына қабылданғанда біз тек қана үш қызметкер болып қабылданғанбыз. Қазіргі таңда бар 40-тай қызымыз бар управлениеде. Жақсы, бәрі жас қыздар. Айтқым келеді енді ол айтып жатады ғой, мен тек қана полиция емеспін, мен анамын, үш балам бар, келінмін, жолдасым бар, бір елдің келінімін, бір әулеттің. Сондықтан отбасы мен жұмысты алып жүру кейде қиын да болып жатады. Себебі бала шағаның қазір заман сондай талабы, оның оқуы бар, аппаратын банағы жерлері бар деген сияқты. Қосымшалары бар. Соның бәрінің ретін тауып, бабын тауып жасаса, ол әр заттың да өзінің реттеліп тұратын нәрсе. Шыны керек қазір өзіме таңғалып отырмын, үш балам бар дедіңіз, иә? Сонда сіз өзіңіздің отбасыңызға бөлек жұмысыңызға, жұмысыңыз күнделікті жаңағы айтқандай бір күндік графигіңізді тоқталдыңыз, сонда сіз қалай отбасының арасында үлгеруге болады дегенде кедесі ойлап жатқаным қазір. Қалай үлгеруге болады сонда? Енді мен өзім айтайын. Себебі мысалы қазір үйде отқан жандардың өзі кеде үй тіршілігіне үлгермей жатады, шыны керек. Жолдасым да ішкі істер органдарының қызметкері, қалалық ішкі істер басқармасында криминалист болып жұмыс жасайды. Біз енді екеуміз бір сол салада келе жатқаннан кейін біз бір-бірімізді түсінеміз, біте қайнасамыз. Жайлап, жақсы шүкір, рахмет, бәрі. Үйлестіріп жасауға болады ғой бәрінде. Адам қалауын тапса қар жауар деген әр азаттың ретін келтіруге болады. Керемет. Енді осы тұрғыда жалпы әскери саланы көздеген аруларға қандай кеңес айтар едіңіз? Себебі мүмкін тағы да осы саланы таңдағысы келіп жүрген жастары бар шығар. Қандай кеңес айтасыз? Қандай мысалға арнайы өздерің ішкі тәртіптеріңіздерде болады? Сақтану қажет мүмкін шаралар бар шығар? Әрине. Ең бастысы ол адам өзінің мақсатын, арманын айқын болу керек та, мақсатың да арманың да. Мен алғаш сол ішкі істер органдарындағы ең басты мақсатым, бізде жалғыз менің емес, ол погон таққан әр адамның арман мақсаты ол лауазымға отыру. Бізде айтады ғой, ең алғаш біз қатардағы жауынгерден бастаймыз ғой, содан кейін міне аға басшы лауазымы, мысалы қазір 15 жылдың ішінде полиция подполковнигі шеніне жетіп отырмын. Осындай шенге жету, одан кейін бізде зейнеткерлік деген бар, ең абыроймен зейнеткерлікке шығу, көп жылғы банаға бенеттің зейнеті деп жатады, соған қабылдану. От соның бәрін адам алдына мақсат қойып, армандаған кезде оған жетуге болады. Өзіне сенімділік болса, өзіне деген мақсатына, арманына берік болса, ол әр адамның да қолынан келетін нәрсе. Керемет. Жалпы енді кез келген адам енді бұл саланы жасай беру шыны керек өте қиын саланың бірі ғой. Осы тұрғыда енді Гауһар ханым, жалпы білуімше бүгін енді барлығы білетіне 8 наурыз халықаралық әйелдер күні, иә? Сізді шын жүректен бүгінгі мерекемен құттықтай отырып, жалпы 8 наурызды сіз жыл сайын қалай атап өтесіз? Сіз үшін ерекше бір мейрамдардың бірі шығар. Иә, оны айта кету керек. Негізі әр мерекеде біздерде күшейтілген режимге көшеміз, қызметте боламыз, жаңа жылда болсын,
22 наурызда болсын біздер бұрын күнделікті режимнен бұдан да күшейтіледі түсеміз да. Ал именно осы 8 наурызға келгенде бізде басшыларымыз демалтады, демаламыз бір күн жылына сол мереке біздің демалатын 8 март асыға күтеміз. Мемлекеттен сияқылар аламыз, марапаттар аламыз, медальдар аламыз. 8 наурыз біз үшін аса мереке күтеміз. Иә, үлкен етіп тойлауға бір аса құрмет көрсететін мерекелер, керемет. Осы тұрғыда енді Гауһар ханым, осы мейрамға орай мүмкін Атырау телеарнасына немесе өзіңіз енді камераны ашқанда көріп отқан отбасыңызға бір өзіңіз ізгі лебіз тілегіңіз бар шығар, соны айта кетсеңіз. Барша қазақстандықтарды, оның ішінде аяулы аналарымызды, әпкелерімізді, жеңгелерімізді, жалпы нәзік жандылардың барлығын 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Еңбекте табысты болыңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет. Шақырғандарыңызға біздің еңбегімізді елеп, еңбекте табысты болыңыздар. Сіздерде рахмет. Гауһар ханым, сізге де үлкен алғысымызды білдіремін. Сағда студия төрімізді күтеміз. Сонымен қатар, жаңадай 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен сізді де шын жүректен құттықтаймыз. Жұмысыңызға табыс, отбасыңызға амандық тілейміз. Рахмет. Ендеше көрермен, біз бағдарламамыз жалғастырамыз. Әсем әуенге кезек береміз.